Ханойда АКШ пен Солтүстік Корея башылары саммитінің екінші күні басталды. Бүгінгі кездесуде екі мемлекет башыларының жеке келіссөзімен ашылды. Ол 45 минутқа созылады деп белгіленген. Содан кейін мемлекет башылары қос тараптың делегациясымен қосылып келіссөз арқылы қарай жалғасады. Саммит бірлескен құжатқа қол қою рәсімі және бұқаралық ақпарат құралдарымен кездесумен аяқталмақ. Кездесудің басты тақырыбы Корея түбегін ядролық қарудан азат аймақ ету. Трамптың айтуынша Ким Чен Инмен көп мәселені ашық талқылауда. Айта кетейік, кеше президент Трамп пен Ким Чен Ин кездесуінің бірінші күні өтті. Бұл өткен жылғы Сингапурдегі саммиттен кейінгі алғашқы басқосу болды. Қос мемлекет басшысы жеке дара жүздесіп, одан кейін бірге кешкі ас ішті. Бірақ басқосуда қандай мәселелер талқыланғанын әзірге айтылған жоқ.